Бәрін достар, сізбен бірге Әлімхан СТВ. Бүгін біз, достар, Фестиға пиар жасайтын боламыз. Бұл балаға тіркеліп, лайк басып, арнаға тіркеліп кетейік және қолдап кетейік. 20 ода 22 подписчик бар. Төрт видео, төрт видеосы бар. Орыс па, қазақ па, білмеймін. Өзімде маған тіркелді ма? Имя Мағжан. Где живу? Казахстан. А, қазақ болып тұр ғой. 131 адам қараған барлық несін. Просто орыс видеолар түсірген ма, бірдеңе. Видеоларын лайк басып, қолдап кетейік және комментарияларына Әлімханнан келдім деп жазып кетейік. Оның орнына топ деп жазып кетемін. Осы балаға тіркеліп, лайк басып, арнаға тіркеліп, қолдап, оны 50 подписчикке жеткізіп бастайық. Қызықты видеолар түсіреді, мынандай Counter Strike па, қайдан шығып кетті. Ooh la la, she hella bad. I'ma hit it one shotty, I won't hit it back. Do the dash, new Balenciaga got a bag, hit it back. Pedal to the gas, shotty, I been living fast. La la, she hella bad. I'ma hit it one shotty, I won't hit it back. Do the dash, new Balenciaga got a bag, hit it back. Pedal to the gas, shotty, I been living fast. You mean what you want, what we doing? Pull up with a coupe, no roof, just to do it. She only talk cash 'cause she know I speak fluent. Осы балаға тіркеліп, Фассиді 450 подписчикке жеткізіп тастайық және мен де арнама тіркеліп, лайк басып, қолдап тастайық. 100 подписчик жеткізіп тастайық, достар, каналды. Канал кішкене активі түсіп жатқан сияқты ғой, достар, да, кішкене активі түсіп жатқан сияқты ғой. Кейбіреулер айтады, не, Free Fire ойнағанда не өтірік ойнайсың деп. Ондай сұрақтарға мен жауап бермеймін. Болған іс болмады, болған іс болды. Өзім мен деген өзім істеген қалауыммен, өзім еңбегіммен уже лайк баспайсыңдар да. Сол үшін мен сіздер үшін тырысып, лайк па, не, видео түсіріп жүрмін. Осы кімге тіркеліп кетейік? Фастиға. Фасти қайда? Сол Фастиға тіркеліп, лайк басып, арнасына тіркеліп кетейік. Ендеше видеомды аяқтаймын. Сіздермен болған Әлімхан СТВ. Бәріңізге сау болыңыздар.